Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Жезқазғанда жолаушы автобусы түгі қалмай жанып кетті. Өрттің кесірінен екі адам қатты күйіп қалған. Республикалық атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басшылары қарағандылық шенеуніктер мен кәсіпкерлермен кездесті. Онда бизнесмендердің түрлі мәселелері қарастырылып, алуан ұсыныстар айтылды. Саран қаласында аймақтық жайдарман ойындарының жаңа маусымы жалауын көтерді. Жастардың бар жанарын жаулаған көңілділер мен тапқырлар сайысына биылғы жылы 16 команда қатысты. Жезқазғанда жолаушы автобусы түгі қалмай жанып кетті. Өрттің кесірінен екі адам қатты күйіп қалған. Қазір зардап шеккенде Жезқазған қаласының ауруханасында 1994 және 1995 жылғы екі азамат түрлі деңгейде күйікке шалдыққан. Дәрігерлер әсіресе денесінің 95% күйіп қалған автобус жүргізушісінің жағдайы тым ауыр дейді. Тіпті ақ халаттылар Жезқазғанға санитарлық авиация жіберуге тура келгенін айтады. Қытайда жасалған қоғамдық көлік жолда жүріп бара жатқанда кенеттен өртеніп кеткен болатын. Жарты сағатта қызыл жалында ауыздықтаған құтқарушылар өрттің шығуын көліктің қозғалтқышындағы сымдардың қысқа тұйықталуынан көреді. Өртті сөндіруге 11 адам және 3 техника жұмылдырылды. Өрт сағат 19:40-та толығымен жойылды. Өрттің жалпы көлемі 12 шаршы метр құрады. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басшылары Қарағандыға келді. Жиын барысында өңірдегі кәсіпкерлердің жер, салық, өнім өндірудегі мәселелері, кедендегі кедергілер, коммуналдық төлемдер сияқты бірнеше түйткілдер қарастырылды. Тимур Құлыбаев пен Асқар Мырзахметов бастаған астаналық қонақтар жергілікті бизнесмендердің пікірлері заң жобалары жасалғанда ескерілетіндігін айтып өтті. Қарағандыға атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының төралқа төрағасы Тимур Құлыбаев пен басқарма төрағасы Абылай Мырзахметов және ұлттық кәсіпкерлер палатасының мүшелері келді. Сондай-ақ жиынға облыс басшылары мен облыстық кәсіпкерлер палатасының өкілдері және жергілікті кәсіпкерлер қатысты. Отырыс барысында Еуразиялық одақ аясында жасалған кеден кодексі жайында да айтылды. Ол заң елімізде қаңтар айында қолданысқа енгізілмек. Елімізде де жаңа кеден кодексінің жобасы әзірленді. Оның басты мақсаты бизнес процесін автоматтандыру, яғни кедендік рәсімдеуден өту кезінде барлығын бір қағида, бір терезе қағидасы бойынша жүзеге асыру мәселелері қаралған. Бұл бірінші кезекте бизнеске рәсімдеу жұмыстарын жеңілдету үшін жасалып отыр. Облыс әкімінің айтуынша, әкімдік жанынан консультативтік кеңес құрылған. Өңірде кәсіпкерлердің барлық мәселелері сол кеңес мүшелерімен бірге талқыланады. Кеңес мүшелері судың тарифін келісіп, электр энергиясы бойынша жұмыстар жүргізуде. Сондай-ақ бос жатқан жерлер мен бос ғимараттардың электронды картасы жасалып, оны қолдану жолдары шешіліп жатыр. Сонымен қатар елбасының туған жер бағдарламасы аясында кәсіпкерлер 4 миллион теңгеге әлеуметтік жобаларды жүзеге асырды. Мемлекеттік мекемелер мен кәсіпкерлер де әріптестік орнатып, алуан жұмыстар атқаруда. Алайда ол шараға мемлекет тарапынан қолдау жетіспей жатыр, дейді аймақ басшысы. Наше медицинское учреждение через ГЧП получили в распоряжение дорогостоящую современную технику. Біздің медицина мекемелері мемлекеттік және жекеменшік мекемелерін әріптестігі арқылы қымбат заманауи техникалық құралдар сатып алған. Осы жоба табысты жұмыс атқарып жатыр. Алайда құзырлы органдардан осы шараға әлі қолдау табылмай тұр. Тимур Асқарұлы мемлекеттік мекемелер мен кәсіпкерлердің бірлескен жобаларының жүзеге асу мемлекет тарапынан қолдауға ұлттық кәсіпкерлер палатасы көмектеседі деп сенемін. Қарағанды облысының кәсіпкерлер палатасы нормативтік құқықтық актілердің 63 жобасын қарастырды. Оның 59 жобасы шешіліп, 4 шешімі әлі күнге кезек күтіп тұр. Сондай-ақ өңірлік палата тарапынан заңға да өзгерістер ұсынылды. Атап айтқанда, жалған кәсіпкерлік салдарынан салық төлеп отырған кәсіпкерлердің зардап шекпеуін заңдастыру, аукционға қойылмаған жер телімдерін аукционсыз сату, монополистердің тарифті әртүрлі бағамен бағалауына жол бермей, тариф саясатын ашық түрде жүргізу. Оған қоса, мұнай қоймасы мен жанармай бекеттеріне есептеу құрылғыларын орнату міндеттеу. Ал жергілікті кәсіпкерлердің пікірінше, жанармай бекеттеріне орнатылатын құрылғылардың бағасы өте қымбат. Сондықтан ол құралдарды орнатуға мемлекет тарапынан көмек болса, дейді. Глобальная проблема – это дороговизна оборудования. Өте үлкен мәселе жанармай бекеттеріне орнатылатын есептеу құралдары аса қымбат. Оны орнату құны да жоғары. Екінші деңгейлі банктер бұл құрылғыларды сатып алуға орнатуға несие бермейді. Бұл жобаға субсидия да қарастырылмаған. Менің ұсынысым мұнай қоймасы мен жанармай бекеттеріне осынау құралдарды орнатуға мемлекет көмектессін, немесе арзан бағамен сатылуына жағдай жасасын. Ұлттық кәсіпкерлер палатасының өкілдері бұл жобаның әзірге қарастырылып жатқанын атап өтті. Аталмыш жобаға кәсіпкерлер қарсы болғанмен мемлекет нақты шешім қабылдамаған. Дегенмен ұлттық кәсіпкерлер палатасы барлық жағдайды әрдайым назарда ұстап, бизнесмендердің мәселесін шешуге атсалысады, дейді Тимур Құлыбаев. Мы все те вопросы, которые
ставит нам с мест, мы... Біз барлық айтылған ұсыныс сұрақтарды қараймыз. Жаңа жобаларды әрдайым кәсіпкерлермен кенесіп жүзеге асырамыз. Бұл мәселелерді де оңтайлы шешеміз ғой деп ойлаймын. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының басшылары қарағандылық шенеуніктермен де кәсіпкерлермен де болашақта бірлесе жұмыс атқаруға келісті. Көтерілген түйінді түйткілдердің шешілуі уақыт еншісінде. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды мемлекеттік университетінде латын әліпбиін қазақ және орыс аудиторияларында қатар оқытыла бастады. Аптасына бір сағаттан жүргізілетін оқыту курсын мекеменің белгілі ғалымдар өткізеді. Бұл туралы аймақтық коммуникациялар қызметі алаңында ұйымдастырылған кезекті брифинг барысында айтылды. Бүгінгі таңдағы басты міндет үш тілде меңгерген тұрғындардың үлесін арттыру болып табылады. Бұл туралы аймақтық коммуникациялар қызметінің алаңында ұйымдастырылған кезекті брифингке қатысушылар мәлімдеді. Облыстық тілдерді дамыту басқармасының жетекшісінің айтуынша, аймағымыздың барлық өңірлерінде жүйелі тіл оқыту жұмыстары жүргізіледі. Алты өңірде тұрақты негізде әрекет ететін оқыту орталықтары бар. Бұдан бөлек өзге ұлт өкілдері басым аймақтарда қазақ тілі курстары да жүргізілуде. Ағымдағы жылы тілдерді қолдану мен дамытудың 11-20 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасының 3-ші кезеңін жүзеге асыру басталды. Биылғы жылдың жыл басында барлық өңірлерде, оның ішінде облыс деңгейінде 17-19 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламаны жүзеге асыру бағытындағы іс-шаралар жоспары бекітілген болатын. Бұл іс-шаралар жоспарын жүзеге асыру мақсатында арнайы қаржылар бөлінді. Брифинг барысында қазақ жүйесінде қазақ тілін меңгеру бойынша тестілеудің нәтижелері туралы да баяндалды. Қазіргі таңда тестілеудің мемлекеттік стандартына сәйкес тілдік білімді бағалаудың отандық жүйесін құру және осы жүйенің құрылымын мазмұнын қалыптастыру өзекті мәселе болып табылады. Енді Қарағанды облысының тілдерді оқыту орталығында бүгінгі таңда кімдер оқытылып жатыр деген сұраққа тоқталатын болсақ, 2017 жылы тілдерді дамыту басқармасының тапсырысы бойынша мемлекеттік тілі бойынша 565 адам оқытылып жатыр биылғы жылға, ал ағылшын тілі бойынша 290 адам сертификат алуға тиісті жылдың соңына дейін. Сапалық құрамына келетін болсақ, 2016 жылы тілдерді оқытуға негізінен мемлекеттік қызметшілер мен білім беру саласының мамандары тартылған болса, биыл 2017 жылда құқық қорғау салаларының мамандары және медицина салаларының мамандары көп тапсырыс білдіріп жатыр. Жаңа оқу жылында Қарағанды мемлекеттік университетінің филология факультеті үлкен жұмысты қолға алып, 4 факультетке латын әліпбиін оқыта бастады. Атап айтсақ, филология, философия, психология, химия және тарих. Оқыту үдерісінде сонау ерте кезеңдердегі қазақ жазуы, сонымен қатар 1929-1940 жылдарда қолданылған латын жазуының үлгілері негізге алына отырып, тілдік ерекшеліктері түсіндірілді. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарқаралы маңындағы орманнан 50 жастағы әйел адам құтқарылды. Ол шахтер демалыс үйінен 16 қазан күні саңырауқұлақ теруге кетіп жоғалған. Екі күн бойы азаматшаны тәртіп сақшылары құтқарушылар мен еріктілер іздестірген болатын. Жедел іздестіру жұмыстарына төтенше жағдайлар бөлімінің арнайы техникасы да жіберілген болатын. Қарағандыдан да құтқарушылар жоғалған әйел адамды іздестіруге жұмылдырылды. Екі күн бойы күні-түні іздестіру жұмыстары барысында құтқарушылар азаматша мен ұялы телефон арқылы байланыста болған. Жүргізілген шаралардың нәтижесінде әйел адам 18 қазан күні кешкілік уақытта шахтер демалыс үйінен 15 шақырым жерден табылды. Азаматша аман есен және медициналық көмекті қажет етпеді. Екі күн бойы іздеу тобы 50 шаршы километр жерді өтті. Сол жоғалған әйелмен үнемі телефонмен байланыс болды. Ол өзі тұрған жерін сипаттап, құтқарушы топ сол әйел болуы мүмкін жерлердің бәрін өтті. Кеше 18 қазанда кешкі сағат 19:15 жоғалған әйел табылды. Саран қаласында аймақтық жайдарман ойындарының жаңа маусымы жалауын көтерді. Жастардың бар жанарын жаулаған көңілділер мен тапқырлар сайысына биылғы жылы 16 команда қатысты. Бұл ойында шығармашылық жолдарын енді бастаған ұжымдармен қатар білікті топтар күш сынасты. Сондай-ақ республикалық премьер-лигада өнер көрсетіп жүрген қарағандылық командалар қонақ ретінде өнер көрсетті. Мәңгілік ел тақырыбындағы жанару маусымы қандай деңгейде өткені және маусым ашардың бас жүлдесіне кім ие болғандығы жайлы арнамыздың тілшісі Айдар Дәуренұлы баяндайды.
Саран қаласында өткізілген маусым ашарда жайдарман әліппесін енді ашқан балдырғандармен қатар үлкен сахналарда өнер көрсетіп жүрген белді жайдарманшыларда өнер көрсетті. Солардың бірі керемет жайдарман ұжымы. Бұл топтың осы маусымда алғаш тұсауы кесілді. Аталмыш топ биылғы маусым ашар ойынның шымылдығын ашқан болатын. Бірінші рет үлкен сахнаға қадам басқан жастар алған әсерлерін былай жеткізді. Біздің ойымызша біз жақсы ойнап шықтық деп ойлаймыз, халыққа ұнады деген ойдамыз. Әлі де талай белестерге жетеміз. Біздің команданың аты Керемет Жайдарман тобы. Саран қаласында бұрын Керемет Жайдарман тобы деген топ болыпты. Біз сол кісілерге ұқсау үшін солардың ізін қудық. Аймақтық Жайдарман Лигасының маусымашар ойынына 16 команда ат салысты. Талантты жастардың шашпауын көтеруге арнайы қарқаралы құрамасы да келді. Республикалық премьер-лигада өнер көрсетіп жүрген бұл талант өнерпаздар соңдарынан еріп келе жатқан жастарға ізгі тілектерін жеткізді. Сау кесіліп отқан командаларға тек қана сәттілік, ең бастысы достық, ең бастысы командада адамның бір-біріне деген сыйластық. Бір-біріне сыйластық болса, барлығы болады. Жемісті, жеңісті күндер көп болсын деп тілейміз, қадамдар құтты болсын деймін. Қарағанды қаласының маусымынан, сонымен қатар Астана қаласы Премьер Лиганың маусымынан берсе көре аласыздар. Жас жайдарманшылар арасында жайдарман сіздерге не береді? Жайдарманнан не күтесіздер деген сауалдарға жауап іздеп көрдік. Жігіттер, жайдарманды жүргендерге көп жыл болды. Жайдарман сіздерге не берді? Және не күтесіздер жайдарманды? Жайдарман бізге ең бірінші жақсы достар берді. Достар берді, сыйластықты берді. Сонымен қатар үлкен өмірге қанат қағуға көп мүмкіндік жасады. Жайдарман арқылы біз көп достарды өзімізге таптық. Жалпы ең басты жетістік жайдарман бұл республикалық деңгейде өнер көрсетіп болып табылады. Жайдарман маған көп нәрсе берді. Алдымен тіл байлығын берді, екіншіден көп достар берді, және де басқа қалаларға саяхат жасауға көмектесті. Болашақта жайдарманды не күтесіз? Болашақта жайдарманнан үлкен үміт күтемін. Телевидениеге шығып, осы Саранның атын басқа жерлерде шығаруға тырысамыз. Ұйымдастырушылар өткен жылғы маусым мен биылғы ойынның айырмашылығы бар дейді. Себебі осы жылы қатысушы топтардың саны артқан көрінеді. Сондай-ақ ағымдағы жылы Жас Project жобасы аясында Саран қаласында аймақтық лига ойындарын ұйымдастыруға арнайы грант та бөлінген екен. Жайдарман ойын-сауық думанының басы қасында жүрген Алданыш Адамжанұлы бүгінгі ойын жоғарғы деңгейде өткенін де тілге тиек етті. Қарағанды облысынан белсенді командалар келді. Теміртау қаласы, Шахтинск қаласының командалары, Саран қаласының жайдарман топтары. Саран қаласының жайдарман топтары жастардың даму корпусының аясында құрылды. Себебі Саран қаласындағы жайдарманшылар, жайдарманшы жастар, балалар мен жастар орталығында өздері жоба құрып, сол жоба арқылы 1 миллион теңге грант ұтып алған еді. Міне соның алғашқы жемісін осы жерде көріп отырмыз. Бүгін жастардың арнайы командаларын дайындап, сахнаға дайындап шығарып, жастардың арасына мәдени бос уақыттарын әдемілеп өткізуге жайдарманға атсалысып жатыр жастарымыз. Биылғы маусымашар ойынының қорытындысы бойынша Қарағанды экономикалық университетінің құрамасы бас жүлдеге ие болды. Ал Теміртау балалар мен жеткіншектер сарайының Керемет студиясы бірінші орынды иеленді. Ал екінші орын Саран қаласының әдемі командасына бұйырса, үздік үштікті Тәттімбет өнер колледжінің шоу-бизнес және сұрыпталық темір жолшылар командалары қорытындылады. Ұйымдастырушылар осы маусымның 1-8 ойыны ағымдағы жылдың қараша айында өткізілетінін айтады. Айдар Дәуренұлы, Марат Күлтенов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін шаһарымыздағы Гауһар балабақшасында Алтын көз мерекелік ертеңгілік өтті. Жыл сайын дәстүрлі ұйымдастырылатын бұл шараға бүлдіршіндер мен олардың ата-аналары және мекеменің тәрбиешілері қатысты. Мерекелік ертеңгілік барысында балалар ән шырқап, тақпақ айтып, мың бұрала би биледі. Алтын күз мерекесі барысында бүлдіршіндер бау-бақшаның жемістеріне байланысты қойылған жұмбақтарды шешті. Сондай-ақ олар түрлі көріністермен күздік сән үлгісін көрсете отырып, өзара сайысқа түсті. Батыр тобының тәрбиеленушісі Диас өз қатарластарынан қалмай тақпақ оқып би биледі. 4 жасқа енді қадам басатын бүлдіршіннің ата-анасы да бүгінгі шараның көрермендерінің бірі болды. Ол өзі дәстүр сияқты қалыптасып кеткен ғой. Жаңа жыл алтын көз деген сияқты. Ол баланы ынталандыру, тәрбиелеу. Отбасында өзіміз тәрбиелесек, балабақшаға жібергенде осы тәрбиешілер, апайлар, осы балабақшаның басшылары, сол үлкен рахметімізді айтамыз. Біз ата-аналар өз жағымыздан, өз тарапымыздан әрқашан қолдап, көмектесіп, қарым қатынаста болып жұмыс жасап отырмыз.
қазіргі таңда Гаухар бала бақшасында 300-ден астам бүлдіршін бірнеше топтарда тәрбиеленуде. Мәселен 4 кіші, 5 орта, 4 ересек топтар. Бала бақша қазақ тілді болғанымен бүлдіршіндерді орыс және ағылшын тілдерінде де тереңдетіп оқытады. Оны тәрбиеленушілердің әр тілде айтқан әндерінен ақ байқауға болады. Осы мереке арқылы күз мерекесінің ерекшелігін, күз мерекесіндегі дәрумендердің пайдасын білдіреміз. Осы мереке арқылы балалардың шығармашылығын дамытамыз. Ойын арқылы, тақпақ арқылы балалардың өздерінің сөздік қорларын дамытамыз. Міне, кешеден бір екінші кішкентай топтың балалары бір ай келсе де өздерінің өнерлерін ортаға салып, өздерінің шапшаңдықтарын, өздерінің тәрбиеліктерін көрсетіп жатыр. Әрине, ол біздің педагогтарымыздың арқасы деп айта аламын. Мерекені өткізудің басты мақсаты бүлдіршіндердің санасына көз байлық, көз мереке, көз молшылық екенін жеткізу. Мерекелік кеш соңы кішкентай суретшілер мен қолөнер шеберлерінің туындыларынан тұратын көрмеге ұласты. Балдай тәтті бүлдіршіндердің өнерлерін тамашалаған ата-аналардың жүздеріне күлкі үйіріліп, тәрбие ордасының ұжымына алғыстарын жеткізіп тарқасты. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Отандық киім фабрикасы оқушылар мен ұстаздарға арнап арнайы евро үлгідегі жаңашыл мектеп формасын тігіп шығарды. Алтын адам бренді ұсынып отырған жаңа бірыңғай мектеп киім үлгісін шаһарымызда көптеген білім ошақтарының мұғалімдерімен қатар тәрбиеленушілер сатып алған. Өнімді пайдаланушылар бұл тауарлардың сапасы жоғары, ал бағасы қол жетімді екендігін айтады. Алтын адам өнімін пайдаланушылардың қатары шаһарымызда күн санап өсіп келеді. Сатып алушылардың басым бөлігі ұстаздар мен оқушылар. Осы өнім туралы өз тәрбиеленушілерінен естіген Азиза Саматқызы қызығушылығы оянғандығын айтады. Азизаның айтуынша жалпы өнім сапасы мен бағасына көңілі толады екен. Тіпті мұғалім киімнің дизайнын өзі таңдаған көрінеді. Өзіміздің әріптестерімізбен сөйлесіп, бірде едине форма тіккізек деген ойға келдік. Алтын адамға келіп осындай ұсыныс жасадық. Ол кісілер әрине бізге жақсы жағына көмектесіп, әдемі модельдер, түрлі көңілден шығатын киімдер көрсетті. Өте қуаныштымыз осы алтын адамға келіп, жаңағы киім тіккізгенімізге. Барлық мұғалімдерге, барлық ата-аналарға, бүкіл қала тұрғындарына осы алтын адам брендін ұсынамыз. Айтып өтер болсақ, оқушыларға арналған мектеп формасының бағасы 13 мың теңгеден жоғары болса, ал ұстаздарға арналған киім үлгісінің құны 16 мың теңгеден басталады екен. Жалпы өнім бағасы сапасы мен өлшеміне қарай бөлінеді дейді компания өкілдері. Бұдан бөлек отандық бренд ерлер мен нәзік жандыларға арналған түрлі үлгідегі пальто мен евро үлгідегі костюм шалбарларды тігіп шығарады екен. Біздің дүкендер Қазақстандағы барлық ірі қалаларда бар, ал фабрикамыз Шымкент қаласында орналасқан. Алтын адам брендінің тұсауы осыдан 4 жыл бұрын Шымкент қаласында кесілген болатын. Кеншілер қаласында дүкеніміздің ашылғанына аз уақыт болса да, қазірдің өзінде пайдаланушылардың саны біразға жетіп отыр. Бұны мен тоқтап қалмай, әрі қарай саны артады деген сенімдемін. Бағасы қол жетімді, әрі сапасы жоғары тауар өнімін пайдаланғыңыз келсе, Алтын адам дүкеніне келіңіз. Толық мекенжайы төменде көрсетілген. Айдар Дәуренұлы, Төлеген Рашитов, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда 6-шы республикалық салалық спартакиада мен қоян-қолтық ұрыстан чемпионат өтуде. Спорт додасына Қазақстан Республикасының құқық қорғау органдарының арнайы және күш құрылымдарының қызметкерлері қатысты. Еліміздің түкпір-түкпірінен келген 230-ға жуық спортшы өзара бақ сынаспақ. 100-ден жүйрікті әділ қазылар алқасы анықтайтын болады. Жыл сайын жастар арасында қоян-қолтық жекпе-жек сайысына қызығушылардың саны артып келеді. Бұл спорт түрі жайында шенділер арасындағы доданың ашылу салтанатында Ішкі істер департаментінің басшысы Мергенбай Жаппаров айтты. Ол өз сөзінде спортшыларға тек сәттілік пен жеңіс тіледі. Қоян-қолтық ұрысы дене шынықтырған ежелгі және құқық қорғау органдарымен арнайы күш құрылымдарының қолданбалы спорт түрі болып табылады. Сондықтан осы спорт түрі қарсылас пен қоян-қолтық ұрыс кезінде жеңіске жету үшін қажетті дағдыларды құрай отырып қажетті моральдық жігерлі сапаны тәрбиелейді.
Алматы облысынан келген Амандық Бауыржанұлы 5 жылға жуық уақыт осы спорт түрімен шұғылданатын көрінет. 24 жастағы азамат осыдан 2 жыл бұрынғы 4-ші Динамо чемпионатында 1-ші орынды еншілеген. Бұл жолда женгісіз қайтпаймын дейді ішкі істер департаментінің қызметкері. Ол 75 келі салмақ дәрежесінде өнер көрсетеді. Қоян қолтық жекпе-жегіне күні-түні тынбай дайындалғанын айтады Бауыржан. Қазірге деңгейім өте жақсы. Жеңу үшін келіп отырмын. Осыдан алдында 2015 жылы Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігінің Динамо жеңісінде 1-ші орынды иеленген болатын. 2016 жылы Ақтау қаласында 2-ші орынды иелендім. Қазіргі таңда 1-ші орынды иеленем деп үміттемін. Спорттық деңгейім, енді орысша айтқанда мастер спорт, қазақша айтқанда спорт шеберімін. Динамо дене шынықтыру спорттық қоғамының 6-ші жазғы спартакиадасының соңғы сайысы қоян-қолтық жекпе-жек. Бұл сайыста әр өңірде қатаң іріктеуден өткен 229 спортшы және 27 команда тартысты таласқа түседі. Ұйымдастырушылардың айтуынша, келер жылы аталмыш спартакиада бағдарламасына тағы 2 спорт түрі қосылатын көрінеді. Ендігі жылы біз енді осы чемпионаттардың санын 8 чемпионатқа дейін өткізейік деп жатырмыз. Осы чемпионаттардың ішінде бізге тағы қосылатыны қазақ күресі және де төтенше жағдайлардағы пожарно-прикладной спорт дейді. Осы чемпионаттар қосылады. Аталмыш дода 3 күнге жалғасатын болады. Ал қорытындылар белгілі болғандан кейін жеңімпаздар мен жүлдегерлер мадақтама қағаздарымен, медальдармен және бағалы сыйлықтармен марапатталатын болады. Аяжан Ералқызы, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Сарыарқа қатарынан 2-ші жеңіске қол жеткізді. Жерлестеріміз жоғарғы хоккей лигасы аясында өз айдында Нефтекамск Торысты қабылдады. Кездесу 6-4 есебімен қарағандылық команданың пайдасына шешілді. Жерлестеріміздің бұл жолғы қарсыласы осал болмады. Қонақ команда 1-ші кезеңде көп басымдылыққа ие болды. Тіпті 12-ші минутта алғаш болып есеп ашты. Бірақ арқа жігіттері соғылған шайбаны жауапсыз қалдырмады. 13-ші минутта Исаак Валицкий есепті теңестірген болатын. Ойынның 2-ші кезеңі қонақтар үшін сәтті басталды. Нефтекамдық жігіттер тұтқиылдан шабуыл ұйымдастырып, есеп айырмасы бойынша алға шықты. Бірақ көп ұзамай Сарыарқа командасының ойыншылары қатарынан 2 шайба соғып, қонақтардың мысын су сепкендей басты. Осылайша жерлестеріміз 3-2 есебімен алға шықты. 2-ші кезеңнің аяқталар сәтінде Данил Ердаков пен Станислав Альчевский екеуі тағы 2 шайба соғып, есеп көрсеткішін еселей түсті. Есеп 5-2. 3-ші кезеңде де қонақтар есеп көрсеткішінен артта қалды. Айрат Диязов тағы бір мәрте қарсыластарының қақпасын бағындыра білді. Есеп 6-2. Бірақ кездесудің соңғы минуттарында Торрес ойыншылары есепті 2 ұпайға қысқартып үлгерді. Кездесудің нәтижесі 6-4 ұпаймен жерлестеріміздің пайдасына шешілді. Поздравляю команду Сарыарқа с победой. Алдымен Сарыарқа командасын жеңісімен құттықтаймын. Бүгін олар жақсы ойын өрнегін көрсете білді. Біздің команда 2-ші ойын қатарынан қорғаныста нашар ойнауда. Енді біз осы жағынан жұмыс жасайтын боламыз. Сарыарқа хоккей клубының тәлімгері өз сөзінде қарсылас команда жақсы дайындықпен келгендігін айтып өтті. Торос, ладно, я тоже думаю, Торос. Топовый команда высшей хоккейной лиги. Торос командасы жоғары хоккей лигасындағы мықты командалардың бірі. Бүгінгі ойында бізге оңайға соққан жоқ. Біз бұл кездесуге көп дайындалдық. Дайындығымыз бекере кетпеді деп ойлаймын. Бір өкініштісі, біз өз қақпамызға 4 шайба жіберіп алдық. Келесі ойында мұндай қателікке бой алдырмауға тырысамыз. Жерлестеріміз келесі кездесуін қонақта өткізетін болады. 23 қазан күні Сарыарқа жігіттері Пенза қаласында жергілікті Дизель клубымен күш сынасатын болады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздан 42-46-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.